Таңдау оператор case. Pascal тілінде бұдан алдын біз таңдау операторымен танысқан болатынбыз. Таңдау операторы егер a тең мынаған болатын болса, онда мынаған тең деп жазылады. Ал таңдау операторы дегеніміз программаны жеңілдеткен түрі. Таңдау операторы негізгі орындалу әдісі case кілттік сөзімен, of кілттік сөзімен және else кілттік сөзімен қолданылады. Және таңдау операторы біткеннен кейін end сөзімен аяқталады, әрине үтір нүктемен. Бұл тек case денесінің end'сі. Неше begin ашылса, сонша end қойылады. Case резервтелген сөзінен кейін таңдау кілті кетеді. Таңдау кілті белгіленгеннен кейін of сөзі қолданылады. Of сөзі таңдау кілтімен тең болатын болса, онда тұрақты 1 және оператор 1 орындалады. Case таңдау кілті егер ол 2-ге тең болатын болса, екінші операторы n-ге тең, n-ші оператор. Егер осыған тура келмейтін болса, онда әйтпесе оператор else сөзінен кейін оператор орындалып, программа end сөзімен аяқталады. Ал егер таңдау кілтіне де else сөзіне тура келмейтін болса, программа аяқталады. Орындалу тәртібі. Case операторының орындалу тәртібі. Бірінші алдымен өрнектің мәні есептеледі. Шыққан нәтиже тұрақтылармен салыстырылады. Салыстырылады дегені жаңағы case сөзінен кейін таңдау кілті. Егер өрнектің мәні таңдағанда қандай да бір тұрақтымен сәйкес келетін болса, онда сол тұрақтымен белгіленген оператор орындалады. Яғни бірінші тұрақтыға тура келсе, бірінші оператор орындалады. Екінші тұрақтыға тура келетін болса, екінші оператор орындалады. N-ші тұрақтыға тура келетін болса, N-ші оператор орындалады. Осымен оператордың орындалуы аяқталады. Егер өрнектің мәні тұрақтылардың ешқайсысымен сәйкес келмесе, онда else тармағы орындалады. Ол тармақ болса, оператордың орындалуын аяқтайды. Енді осыны нақтырақ түсіну үшін программада жеңіл жолмен case операторын таңдап есеп шығарып көреміз. Келесі сабақтарда теңдетіп есеп шығарамыз. File new. Программаның аты бізде case таңдау операторы. Case резервтелген сөз программаның аты бола алмауы себебінен біз case 1 немесе case сызықша деп те ала беруге болады. Case 1. Model uses crt var. Бізге бір ғана айнымалы керек. Типі integer. Begin. Экран тазалау clear screen. Write ln. Сан енгіз. Шығару операторы. Енді енгізу операторы. EDLN. Біз аны енгіземіз. Яғни нақты сандар енгіземіз. Енді case таңдау операторы. Бірінші case сөзі қолданылады. Және біз таңдау кілті деген бұл жерде a. Case a of. Егер a'мыз 1-ге тең болатын болса, экранға write ln дүйсенбі. 2-ге тең болатын болса, write ln сейсенбі. Біз дәл осы әдісті біз if then else мен шығарғанбыз. Егер енгізген a 1-ге тең болатын болса, онда мынаған, әйтпесе else егер енгізген сан 2-ге тең болатын болса, онда мынаған тең. If then else көп жазылған болатынбыз. Ал бұл жерде case таңдау операторында біз тек қана бірінші шарт беріп аламыз. Case өрнек of. Ары қарап біздің жазған санымыз бойынша орындалады. Біз әзірше осы екеуін ғана қолданамыз. Яғни 1 мен 2-ден басқа сан болатын болса, әйтпесе write ln бұл апта жоқ. Және case ашылғаннан кейін міндетті түрде end'мен аяқталады. Жауапты көру үшін read ln end. Ctrl F9. Таңдаймыз апта күні. Сан енгіз. Бізде 1 мен 2 ғана бар. 1 дүйсенбі. Ctrl F9. 2 сейсенбі. Ctrl F9. 5. Бұл апта жоқ. Бүгінше case таңдау операторының қысқаша нұсқасын көрдік. Келесі сабақтарда біз
кейс таңдау операторынан кейін басқа командаларды орындауға болады. Мысалға алатын болсақ, егер бірді енгізетін болса, онда үлкен мәлімет орындалатын болса, ол қалай болады, сонымен танысамыз.